Дәрі-дәрмек сараптау ұлттық орталығына екпе салғызғандардың ата-анасынан 70 арыз түсті. Мамандар 370 мың балаға вакцина жасалатын ескерсек, бұл өте төмен көрсеткіш деп санайды. Оның үстіне шағымданушылардың денсаулығына дәрі ауыр әсер етпеген. Айта кетейік, қазіргі уақытта мемлекеттік реестрде 21 инфекциялық ауруға қарсы 64 сауда атауы бар вакциналар тіркелген. Олардың едәуір бөлігі Еуропа елдерінен жеткізіледі. Импорттық партия шекара паспортын 40 күн тексеріп терістен өткізіледі. Ал сапасы мен құжаты жағынан сәйкессіздіктер шығып жатса, өндірілген еліне кейін қайтарылады екен. Сондықтан вакцинадан қорқуға негіз жоқ деп санайды. Ал шағымдарға қатысты жауап келесідей. Бір жасқа толмаған 370 мың нәресте әр жылы вакцинацияға ұшырайды. Яғни айтқан күнтізбе бойынша соңғы 2 жылдың ішінде тек қана 70, бізде енді сары карта деп атайды, бұл енді асқыну емес, бірақ науқастар жағынан, вакцинация ұшыраған балалар жағынан туындаған асқынулардың бір түрі. Бірақ бұл 70 асқынудың ішінде толығымен, бұл айтады ғой, жалпы вакцинаның инструкциясы жазылған бағдарланған асқыну дейді. Яғни енді біз бәріміз білеміз, әрбіреуіміздің ағзамыз бөлек. Кейбір балада, мысалы, иммунитеті төмен болса, кейбір кезде асқыну пайда болуы мүмкін.